Birincisi kim ekan uxlatdinglar? Kulçulukta namazda nemen orındaganlar? İhlas niyetmen, şın peylimen kulçulukpen aynalasqan adamlar ekan. Mana Arap'ın bir kitaplarında okuyan edim. Bir jigit sol kavmın arasında taqva degen nemen aynalasıp ketti. Atağa çıkıp ketken go. Elin bari ol jigitti körse, ol taqva jigit kele jatır. Qaraş kaz köresin, qalay namaz okuydun dep elin bari aŋdaydı eken sol jigitti. Siz bir gün namaz okup tursa, janında jaqın otqan kişiler aŋme qala bastağan go. Mına kördin ba qalay namaz okuyat? Ne degen namaz mına? Ne degen turus ana? Dep son aŋme qala otırat eken. Кейін жаңа жігіт соны естіп қалған әңгіме айтқандарын ана камен сойым деп айтады дейді. Е, намаз ғана емес, бүгін еше мен оразам деп айтады дейді. Шет намаз оқыпты дейді. Не болды сонда ол намазы? Ол намаз рия болды, Алла сақтасын. Рия деген Аллаға серік қосуға алып баратын амал деп айтқан ғұламалар. Бауырлар, бәлкім намаз олай оқылмайды, Алла сақтасын. Намаз Алла үшін оқылады. Уақытында бір ханның, бір патшаның жалғыз қызы болған екен. Сол қызын жаңағы патша күйеу бала іздепті. Болашақта өтер ұрпағын тарататын дұрыс жігіт болса, Құдай қаласа, немерелерінде ұрпақтарында дұрыс ұрпақтар дүниеге келеді ғой деген ниетпен арамдап кім іздеген ол кісі? Күйеу бала іздепті. Сөйтіп уәзірлерін айтты, осы өңірімізде ең тақуа деген жігітті табыңдар. Соған қызымды өзім, батамды беріп некелеп беремін. Сөйтіп жаңа уәзірлері бірден мешітке кепті. Тақуалардың бәрі қайда жүреді? Мешітте жүреді деп ойлаймыз ғой бәріміз, иә? Олар да сөйтіп ойлаған. Бірден мешітке айдап барыпты, тақуаның бәрі мешітте жүрген шығар топырлап деп. Сөйтіп мешітке қараса, жамағаты намаз оқып-оқып кетіп жатыр, келіп жатыр. Ішінде бір жігіт қараса дейді, жаңада қимылдамай тұр дейді. Ол жігіт келуі мынандай болған екен. Намаздан ертерақ келгенде мешітке ұрлық жасауға келген жігіт болған. Сол ұрлық жасайын деп тұрған кезде ана әскер келіп қалған кезде тұра қалып намаз бастап кеткен ол жігіт. Сөйтіп жамағаттар келіп намаз оқып кетті дейді. Әскер қарап тұр, ана жігіт қозғалмай намаз оқып тұр дейді. Сөйтіп айтты, ох, міне тақуа деген. Біз 2 сағаттан бері мешітте айналып жүрміз, мына жігіт әр намаз оқып тұрсын қанау. Ал ана жігіттің ниеті әскер кетсе, мынаяққа тайып шығып кетсем деп ойлап тұр ғой енді. Ол кете алмай тұр намаздан. Сол намазды жамылып алып өзін қорғап тұрғаны ғой енді. Әскер риза болып ана жігітті күтіп отырыпты. Қашан намазым бітсе, соны біз патшаға алып барамыз деп. Сол жаңа жігіт сонымен тоқтатыпты бір уақытта намазын. Ой, бітірейін намазымды. Сөйтіп жаңа әскер оны мақтап-мақтап жүріңіз деп көлігіне мінгізіп, ана жігіт түсінбейді дейді, мыналарға не болған деп. Патшаға алып барамыз. Жігіт қорқып жатыр. Өйткені ол мешітке қандай ниетпен келген? Ұрлауға келген еді. Әйтеуір бір нәрсені ұрлауға жаман ниетпен келген, бірақ аяқ астынан намаз басталып кетті сол жерде оған. Сөйтіп патшаға мақтап-мақтап алып барыпты, міне еліміздегі ең тақуа жігіт осы деп айтты. Уәзірлері бәрі куәлік беріп, патшада былай-былай қарайды. Рең басы келіскен жігіт, тәуір жігіт секілді көрін. Соң патша риза болып қызын беріпті соған. Сөйтіп жаңа жігіт үйіне барып шынайы намаз оқыпты екен. Жылап намаз оқыпты, е Алла мені кешір. Мен өтірік намаз оқысам да сен маған сондай нығметті беріп қойдың. Өз бойдағы жүрген жігіт екен, үйлене алмастан. Е Алла мен өтірік намаз оқысам да сен маған патшаның қызын алып бердің қазір. Алла мені кешір, мен шынайы намаз оқығанда не беретін деп айтады дейді маған. Әттең сен өтірік намаз оқыдым мен сөйтіп шынайы оқығанда не болар еді деп және Алладан сұрап жатыр дейді. Бауырлар, намаз деген сондай екен, Алланың мейірімі шексіз, бірақ сәтте намаз арқылы бізді турлай береді Алла субхана тағала. Бірақ міне құтылуларың келсе дейді, намазды өтірік емес шынайы оқыңдар. Екінші кімді айтты? Кім екінші құтылған қауымда? Лағу деп айтты. Лағу деген не араб тілінен аударғанда? Бос, бекер нәрсе, ешқандай пайдасы жоқ нәрсе. Е, жаңа айттық, телефоннан ықтият болайық, ол өзіме де айтқан сөз. Телефонды көп шұқылайтын заман қазір. Байқау керек. Қанша уақытымыз кетіп жатыр сонымен. Әрине, бір пайдалы нәрсе болса, әрине пайдалануымыз керек, бірақ барынша ықтият болуымыз керек.
Al Marwa kompaniyasi. Biz bilan birga bo'lingizlar. Qarshilarga yasalgan xizmat biz uchun martabali qurmat.